Қазақстан қарулы күштерінің 20 жылдығы мерекесіне орай бүгін Атырау облысында да әскери шеру өтті. Жылда 9 мамыр күндері өткізілетін шараға биыл ерекше мән берілуіне бас қолбасшының тарихи бұйрығы сеп болды. Сайыпқыран сарбаздардың шеруіне батыс өңірлік әскери қолбасшылығы ғана емес, ішкі істер департаменті, кеден және төтенше жағдайлар департаменті мен ұлттық қауіпсіздік комитеті, шекара қызметі және әскери теңіз бригадаларының сарбаздары шықты. Бес аспап мамандар жиналған жұртшылыққа әскери өнер мен қорғаныс түрлерін көрсетіп, қарапайым жұртшылықтың таңдайын қақтырды. Сонымен қатар бүгінгі шеруді Ұлы Отан соғысы ардагерлері де бірі қалмай тамашалады. Жыл санап қатары кеміп бара жатқан ардагерлер қауымы Қазақстан қарулы күштері 20 жылдығын көзімізбен көріп, куә болғанымыз асқан бақыт дейді. В эту знаменательную дату я хотел бы воспользоваться случаем поздравить всех. Барша қазақстандықтарды, ардагер әріптестерімді және әскер қызметіндегі сардарлар мен сарбаздарды Қазақстан қарулы күштерінің 20 жылдығы мерекесімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Бас қолбасшының пәрменімен қорғаныс саласына баса мән беріліп жатқаны мені аса қуантады және құптаймын да. Бұл біздің ер жүрек әскерімізге дем беріп, қарқынды дамуына үлес қосады.